Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы жылғы халыққа жолдауында қазіргі денсаулық сақтау ісі қымбатқа түсетін стационарлық емге емес, негізінен аурудың алдын алуға бағытталуы тиіс. Саламатты өмір салтын насихаттай отырып, қоғамдық денсаулықты басқару ісін күшейту керек деп атап өтті. Оңтүстік Қазақстан облысы 2018 жылды денсаулық жылы деп жариялады. Облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы Түймебаевтың және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақ тағамтану академиясының президенті, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының және Ресей академиясының медицина ғылымдарының академигі, медицина ғылымдарының докторы, профессор Төрегелді Шарманұлы Шармановтың қатысуымен Оңтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының денсаулығын сақтау, нығайту саясатын іске асыру перспективалары атты форум өтті. Айта кетейік, форум барысында облыс әкімі мен қонақтар оқушылардың салауатты өмір салты туралы ойларын қағаз бетіне түсіру сәтін тамашалап, сурет көрмесін аралап көрді. Сондай-ақ денсаулыққа пайдалы тағамдар, сұлулық тауарлары, оқушылардың, студент жастардың денсаулыққа байланысты ғылыми тәжірибелік жобаларының көрмесі ұсынылды. Облысымыз денсаулық сақтау саласында денсаулық жылы аясында атап айтарлықтай оңды істер атқарылды. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұқан Кеңесбекұлы Егізбаев халық денсаулығын сақтау мен нығайтуда көптеген қолжетімді нысандар ашты. Атап айтар болсақ, Шымкентте қос бірдей оңалту орталығы ашылды. Ел игілігі үшін пайдалануға берілген оңалту орталықтары неврологиялық аурумен ауыратын балаларға арналған. Алғашқы мекеме 3 жасқа дейінгі сәбилерге қызмет көрсетсе, екінші орталық 3 жастан 14 жасқа дейінгі балаларға арналған. Салтанатты түрде ашылған нөмірі 1 балаларды оңалту орталығы 2 қабаттан тұрады. Ғимарат заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Мұнда неврология, физиотерапия, дефектология бөлімдерімен қатар уқалау, дене шынықтыру, нүктелі массаж сынды емнің түрлері көрсетіледі. Облыста бұрын соңды сәбилерге арналған мұндай оңалту орталығы болмаған. Ал пайдалануға берілген екінші орталықта 14 дәрігер маман жұмыс атқарады. Мұнда медициналық қызметтің сапасын арттыру басты назарға алынған. Соның бір дәлелі арнайы бассейн бөлмесі. Бассейннің ішінде түрлі жаттығулар жасау гипергенез ауруынан айығуға көмектеседі. Орталықтың тағы бір ерекшелігі республикамызда болмаған роботтандырылған локомод аппаратының алынуы. Аппаратта жасалған жаттығулар бұлшық еттердің дұрыс жұмыс жасап, қайта қалпына келуіне ықпал етеді, яғни қимылдың жақсаруына өзіндік үлесі бар. Түркістан облысындағы шалғай елді мекендерде 62 модульдік медпункттер ашылды. Бұл модульдардың артықшылығы сол неміс конструкциясымен жасалған. Небәрі 2 айдың ішінде құрастырылып, пайдалануға беріледі. Сондай-ақ медпункттер ішінде сала мамандары қабылдау жұмыстарын жүргізуге, түрлі лабораториялық анализдерді алуға барлық жағдай қарастырылған. Ең бастысы, құрастырылатын конструкция ішінде коммуникацияның барлығы автоматты түрде жүзеге асады. 7 сәуір денсаулық күні облыс көлемінде сау болу сәнді атты акция өтті. Акция барысында кез келген адамға тегін медициналық қызмет көрсетілді. Әрбір азамат денсаулық қалашылығында жолдамасыз эндокринолог, офтальмолог, кардиолог, терапевт дәрігерлеріне қаралып, диагностикалық тексерулерден өтті. Шараның басты мақсаты тұрғындарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Сондай-ақ салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары колледж студенттерін жинап, спорттық жарыстар ұйымдастырды. 2018 жылдың мамыр айынан бастап облыстық клиникалық ауруханаға қарасты жаңа емхана өз жұмысын бастады. Облыстық клиникалық аурухананың нөмірі 3 емханасы, офтальмология бөлімшесі бұрынғы облыстық көз аурулар ауруханасының ғимаратына жайғасқан. Ескі ғимарат 3 ай ішінде күрделі жөндеуден өтіп, халық игілігіне пайдалануға берілді. Емхана соңғы үлгідегі заманауи техникалармен жабдықталып, медициналық ақпараттандыру жүйесіне қосылған. Офтальмология бөлімшесінің ашылу салтанат күні Мәскеу қаласындағы хирургия және көздің артқы бөлігін диагностикалау орталығы клиникасының бөлім меңгерушісі, медицина ғылымдарының кандидаты Шершев Михаил Васильевич 2 науқастың көзіне ота жасап, өңірдің дәрігерлеріне алғаш рет витроретиналды хирургия бойынша шеберлік сабағын өткізді. Айта кетейік, медицина саласындағы оңтайландыру саясатына орай офтальмологиялық аурухана облыстық клиникалық ауруханаға қосылып, бұрынғы ғимарат офтальмология бөлімшесі статусында қалды. Өңіріміздің медицина қызметкерлері өздерінің кәсіби мерекесін атап өтті. Салтанатты шараға қатысқан Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев жиналғандарға ізгі тілегін білдірді. Атап айтқанда, Жансейіт Қансейітұлы осы салада ұзақ жыл жеміс еткен ақ желеңді абзал жандардың бір тобына
облысқа сіңірген еңбегі үшін медалін, Оңтүстік Қазақстан облысы әкімінің құрмет грамотасын және алғыс хатын табыс етті. Салтанатты шарада облыстық клиникалық ауруханасы ең үздік медициналық мекеме болып танылды. Ал үздік атанған Түркістан қаласындағы нөмірі 3-ші перинаталды орталықтың акушер-гинекологы Нұржан Махмутовқа жеңіл автокөлік тарту етілді. Түркістан облысында дүниежүзінің түкпір-түкпірінен дәрігерлер келіп, жергілікті науқастарды қабылдады. 8 топтан тұратын 30 шақты медицина маманы Сайрам ауданында болып, тегін медициналық көмек көрсетті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жүзеге асып жатқан тарихи оқиға облыс әкімі Жансейіт Түймебаев пен облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұқан Егізбаевтың қолдауымен жүзеге асты. Шалғай ауылдағыларға медициналық көмек жеделдетілді. Енді Шардар аудандық ауруханасында пациенттер триаж жүйесі бойынша ем қабылдайтын болады. Жаңа жүйеге сәйкес ауылдағы дәрігерлер науқасқа 60 секундтың ішінде алғашқы медициналық көмек көрсетуі тиіс. Шардар аудандық ауруханасының жанынан триаж жүйесіне арнайы бағытталған ғимарат салынып, заманауи техникалық жабдықтармен қамтылған. Жөндеу жаңару жұмыстары аурухананың жеке қорынан және демеушілер есебінен қаржыландырылыпты. Денсаулық жолы шарасы аясында жылдағы дәстүрге сай дәрігерлер шалғайдағы халыққа медициналық көмек көрсетті. Арнайы жасақталған мамандар тобының қатарында ауылдарда табыла бермейтін дәрігерлер ауылдағы ағайынды қабылдап, әлеуметтік көмек көрсетті. Айта кетейік, денсаулық керуенінде білікті мамандардан құралған топ бір апта ішінде 14 ауданды аралап шықты. 2018 жылдың айрықша оқиғасы елбасының жарлығымен Оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан облысы болып қайта құрылып, облыс орталығы Түркістан қаласы болып бекітілді. Денсаулық сақтау басқармасы Түркістан қаласына көшіп, басқармаға қарасты мамандарға материалдық көмек берілді. Сонымен қатар Түркістанға қоныс аударған қызметкерлер үшін көпқабатты үйлердің құрылысы жүріп жатыр. Жаңа жылдан бастап бұл баспаналар пайдалануға берілгенде, денсаулық сақтау басқармасының мамандары да тұрғын үймен қамтылмақ. Сондай-ақ Түркістан облысында халық тығыз орналасқан 3 ауданда алғаш рет инсульт орталығы ашылды. Кентау қаласы және Сайрам ауданы мен Сарыағаш ауданындағы инсульт орталығы компьютерлік томографиямен жабдықталды. Заман талабына сай, жаңа қондырғы инсульт пен бас ми жарақатын нақты анықтауға мүмкіндік береді. Орталыққа ашылғанға дейін шалғай аудан тұрғындары қалаға қатынап ем алуға мәжбүр болған. Әлемнің үздік нейрохирургтарының қатысуымен Шымкентте халықаралық конференция өтті. Білікті дәрігерлер өңіріміздің мамандарымен бірлесіп, Паркинсон ауруын анықтап емдеу шаралары бойынша тәжірибе алмасты. Шарада Барселона, Ұлыбритания, Түркия, Грузия елінен келген мамандар дәріс оқып, сырқатты емдеуде тиімді тәсілдерді үйретті. Халықаралық конференция аясында облыстық денсаулық сақтау басқармасы шетелдік әріптестерімен меморандум түзді. Екі жақты келісім бойынша облыстағы дәрігерлер шетелдерде біліктілігін арттырады деп жоспарлануда. Ал психикалық ауытқуы бар науқастарды емдеу үшін Шымкентке Ресейден білікті мамандар келді. Шетелдік дәрігерлер облыстық психоневрологиялық диспансерде ғылыми практикалық семинар өткізді. Семинарда психикалық бұзылыстары бар пациенттерге арналған терапияның жаңа мүмкіндіктері талқыланды. Айта кетейік, ресейлік дәрігерлер медициналық орталықта пациенттерді қабылдап, практика жүзінде ем-дом шараларын көрсетіп берді. Биылғы денсаулық фестивалі денсаулық сандарына жет деген ұранмен өтті. Шара аясында облыс орталығы Түркістан қаласында Рәміздер алаңында сағат 8:00-де таңғы жаттығу өтсе, сағат 9:00-ден Есімхан алаңына дейін жаяу жүру марафоны өтті. Марафонға әкімшілік қызметкерлері, қоғам қайраткерлері, барлық басқарма қызметкерлері, зейнеткерлер, спортшылар, дәрігерлер, сарбаздар, мұғалімдер, студенттер мен оқушылар қатысты. Марафоншыларды денсаулық зор байлық автошеруі спортшылар бастап жүрді. Облыс орталығы Түркістан қаласының орта білім беретін мектептердің қатысуымен пайдалы тағамдар көрмесінде оқушылар қолымен дайындалған өнімдердің пайдалы қасиеттерін дәріптейтін композициялар орналастырылса, фарм компанияларда өз өнімдерін тұрғындарға ұсынды. Спорт түрлерінен көріністер, халық арасында турнирлер өтті. Медициналық қалашықтың жұмысы барысында облыс орталығының тұрғындары мен қонақтары дәрігерлерге қаралып, денсаулық сандарын анықтау үшін экспресс анализдер тапсырып, салауатты өмір салты ұстанымын қалыптастыру бойынша кеңестер алды. Түркістан облысында салауатты тамақтану мәселелері ұлт саулығының тетігі тақырыбындағы халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшылығымен салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының ұйымдастыруымен өткен шараға Прага қаласындағы халықаралық білім беру институтының директоры профессор Марина Канушина және Қазақ тағамтану академиясының ғалымы Майгүл Қайнарбаева қатысты. Халықаралық конференцияда сондай-ақ өңірдің медицина мекемелерінің басшылары мен денсаулық сақтау саласының өкілдері де болды.
Шара барысында тұңғыш рет денсаулық елшісі атағы берілді. Түркістан облысында мінез-құлқы нашар тәрбиесі қиын балалармен жұмыс жүргізетін педагог-психологтардың семинары өтті. Біліктілік арттыру семинарына облыс бойынша 40 психолог қатысқан. Тренинг кезінде мектеп психологтарына тәрбиесі қиын оқушылармен жұмыс жүргізудің жолдары түсіндірілді. Ол үшін тәжірибелі мамандар дәріс оқыды. 3 күндік семинар кезінде қатысушылар бірнеше бағыт бойынша біліктіліктерін арттырды. Алдымен мінез-құлық бұзылыстарының алдын алуды үйренсе, кейін оқушыларды жат қылықтан арылтудың жолын қарастырды. Сонымен қатар әр күн сайын өздерінің өткен сабақтары бойынша жеке-жеке талқылап, өз-өзіне қол жұмсауға ұмтылған балалармен қалай сөйлесу керектігін меңгерді. Қорыта келгенде 2018 жылы облыста 15 ауылдық емхана, 5 дәрігерлік амбулатория мен 20 бастапқы медициналық санитариялық көмек болып қайта құрылған. Сонымен қатар Кентау, Сайрам, Сарыағаш аудандарында 3 инсульттік орталық ашылып, облыстық бюджет есебінен 3 дана компьютерлік томограф сатып алынды. Келесі жылға жоспар. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында ағымдағы жылы 23 фельдшерлік акушерлік пункттердің қажетті құжаттамаларын әзірлеу бойынша және конкурсын жүргізу жұмыстары аяқталады. Сонымен қатар Түркістан қаласында Түркістан қалалық емханасының құрылысын, Түркістан қаласындағы 610 төсек орынға арналған облыстық көпсалалы аурухананың құрылысын, облыстық туберкулезге қарсы және онкологиялық орталықтардың құрылысын жүргізу және Түркістан қаласында облыстық жедел жәрдем станциясын жаңғырту, пайдалану жобалары жоспарланып отыр. Айта кетейік, облыс көлемінде соңғы жылдары жоғары мамандандырылған медициналық көмек белсенді түрде дамып келе жатыр. Ел азаматтары қажет болған жағдайда шетелде жасататын бірегей оталардың елімізде жасалуы жыл сайын ұлғайып келеді. Адам өміріне араша болған дәрігерлік саланың өткен жылда үлкен жетістіктері көп болды. Басты байлық денсаулықты нығайтуға үлес қосатын денсаулық сақшыларының алға қойған мақсаттары да айқын.